Алматының батыс шағында орналасқан Апорт Мол ойын-сауық орталығы ребрендинг жасады. Бұдан былай ол Апорт Мол Вест деп аталады. Биыл елдегі ең ірі мол 15 жылдығын атап өтеді. Осыған орай орталыққа ребрендингпен қоса реновация жасалып жатыр. Бұған қоса сыртқы қасбеті жаңартылады. 15 жылдың ішінде Апорт Мол Вестке 130 миллион адам келген компания 250-ден астам жалға алушыға орын ұсынып отыр. 100-ден астам әлемге танымал бренд түкендерді осынан табуға болады. Апорт Мол Вест 5000-ден астам тұрғынға жұмыс берді. Мұнда келушілердің отбасымен сауда жасап, демалуына, балаларын ойнатуға жағдай жасалған. За эти 15 лет сделано очень много. Мы сделали... Осы жылдар ішінде көп шаруа атқардық. Қазір Апорт Молдың екеуі де халықтың сүйікті демалыс орнына айналды. Бірі қаланың шығысында, екіншісі біз тұрған батысында орналасқан. Мол мегаполис халқына ғана емес, оның маңындағы Алматы облысының тұрғындарына да қолайлы. Алматы агломерациясының өзіне 3,5 миллион адам кіреді. Осыған қарап, бізге келетін халық саны мен сауда айналымын есептей беріңіз. Апорт Мол Вест бірінші кезекте халықтың талап тілегін ескереді. Осыған байланысты жаңа бренд түкендер мен фудкорт ашылады. Кинозал мен демалыс орны көбейеді. Достраиваем здесь 4 зала. Кинотеатрға қосымша 4 зал қосып жатырмыз. Аквапаркты жаңғырту жұмыстары жалғасуда. Ол жерде жаңа бассейндер, сырғанақтар, жаңа шоу бағдарламалар болады. Әсіресе балаларға ерекше көңіл күй сыйлаймыз деген ойдамын. Осы сенбі 21 қыркүйек күні Апорт Мол Вест 15 жылдығын атап өтеді. Мерекелік шараға орай халыққа ерекше тосын сый ұсынып отыр. Молдың тұтынушыларының арасында пәтер ойнатылады. Оған қоса миллион теңгеге шопинг жасауға сертификат беріледі. Бұдан басқа да сыйлықтар бар. Қарлығаш Қайпекова, Радик Жакупов, 24 кезет, Алматы облысынан.